Өзгеде тақырыптармен жалғастырайық. Жыл сайын Қазақстанда 200 мыңға жуық бала жарақат алады. Оның ішінде 1,2% мүгедек болып қалып жатыр. Мұндай жағастатарлық статистиканы Денсаулық сақтау министрлігінің өкілі айтты. Жарақаттар жол апаты, суға бату, улану, құлау, термиялық күйік алу оқиғаларынан болады. Әсіресе соңғы жылдары балалардың терезеден құлап кетуі жиілеген. Биыл алғашқы жарты жылдықтың өзінде 223 бөбек биіктен құлап кеткен, оның 12-сі көз жұмды. 70% случаев травм происходит в домашних условиях. Былтыр түрлі оқ соқиғалар салдарынан 1093 бала көз жұмды, тағы 1000 бала ауыр жарақат алды. Жарақат деректерінің 70% үй жағдайында болады. Балалар жарақатының алдын алу жөндегі жол картасын әзірлеу үшін халықаралық ұйымдардың қатысуымен ведомствоаралық жұмыс тобы құрылды.